Хабарымыз жалғастырамыз. Ешкімде ақшаны босқа шашпау керек. Премьер-министр Олжас Бектенов министрлерге әр тиынның сұрауы болатынын айтты. Мәселен, қаржы министрлігіне 10 күннің ішінде республикалық бюджетке, ал бір айдың ішінде жергілікті бюджеттің барлығына ревизия жасау міндеті жүктелді. Қорытындысына сәйкес, мәнсіз шығындар қысқартылады. Бірінші вице-премьер Роман Скляр да алдағы 10 күнде тыным таппайтын болды. Премьер оған ірі өнеркәсібилермен келіссөздер жүргізуді тапсырды. Алпауыт компанияларға шетелдік өнімнен бұрын отандық құрылыс материалдармен жұмыс істеу ұсынылмақшы. Біз батыл әрекет ететін үкімет боламыз деп кеңес барысында бірнеше рет қайталаған Бектенов міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесін де өзгертпекші. Бұл ретте денсаулық сақтау министрлігі жүйені қайта қарап ұсыныстар әкелуі тиіс. Министрлер өз бетінше шешім қабылдай білуге тиіс. Жұмыс қарқыны қауырт, ал талап қатаң болатынын түсіну керек. Өсу қарқынын тиімді ұлғайту, экономиканы әртараптандыруды белсендірек жүргізу, инвестиция тарту және барлық салалық проблемаларды шешу үшін үкіметке жеткілікті өкілеттіктер берілген.